Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұл-бұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Атырау облысына барды. Келелі кездесуде көтерілген мәселелер туралы сәлден соң. Жамбыл ауданының тұрғындары үй ауласынан кездейсоқ ежелгі балбалтас тауып алды. Жәдігер қай ғасырға тиесілі ол туралы ауылда қандай аңыз әпсана тараған. Толғырақмен Аскен Еркін біліп қайттым. Риддер жылу электр орталығы қала теңгеріміне өтуі мүмкін. Ал ондағы қау табылған қазандықтар қашан іске қосылады. Тараздағы су жаңа көп қабатты үйдің сапасы сын көтермейді. Пәтерлерін су басып қалған жұртшылық талабы не? Олқылық қашан жойылады? Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Атырау облысына барды. Қойнауы қаралтынға толы өңірді дамытудың жеті бағытын белгілеп берді. Қасым Жомарт Тоқаев жергілікті халықпен жүздесіп, әлеуметтік экономикалық дамуға қатысты бірқатар мәселелерді талқылады. Атырауда үлкен мұнай қоймасы салынады. Президент Қазмұнайгаз компаниясына пәрмен берді. Ал оның құрылысына қатысты келіссөздерді энергетика министрлігіне жүктеді. Іске кіріспес бұрын алдымен экологиялық қауіпсіздік талаптарын ескеру керек деді мемлекет басшысы. Саладағы жұмыссыздықты болдырмау үшін үкіметке шұғыл шара қабылдауды тапсырды. Мұнай қоймаларын барынша көбейту аса өзекті мәселе болып тұр. Қазір біз дайын мұнайды бірден экспортқа шығаруға мәжбүрміз. Өткені технология сондай. Өндірісті тоқтатып қойға болмайды. Қазмұнайгазға экологиялық қауіпсіздік талаптарын сақтай отырып, Атырау жерінде үлкен мұнай қоймасын салу мәселесін қарастыруды тапсырам мен. Мұнайлы өңірдің инженерлік инфрақұрылымын дамытуда күрделі мәселе. Президент аймақтағы электр желісінің жартысына жуығы әбден ескірген деді. Салдарынан Атырауда жарық жиі сөніп қалады екен. Биылға 15 елді мекеннің электр желісі жөнделмек. Оның өзі жеткіліксіз деген мемлекет басшысы облыстың электр энергиясы жүйесін толығымен жаңғыртуды бұйырды. Атырау облысындағы тағы бір өзекті мәселе электр желісінің тозуы. Оның 40%-ға жуығы ескірген. Биыл 15 елді мекеннің электр желісі жөнделіп жатыр. Дегенмен бұл жеткіліксіз. Соңғы жылдары аймақта электр қуаты жүйесі дұрыс істемейтін болды. Өңірдегі энергия тапшылығы шамамен 200 мегаватт. Атырау облысында автокөлік жолдарының сапасы да ақсап тұр. 72% ғана орташа күйде екен. Атырау Астрахан күре жолын жөндеу жұмыстары сылбыр атқарылып келеді деген президент жауаптылар жұмысын сынға алды. Мемлекет басшысы бұл шаруаны үкіметке уақытылы әрі сапалы аяқтауды тапсырды. Шұрқ тесік жолдар талай рет жолдың сынына ұшырады. Бірақ содан ешқандай нәтиже жоқ. Тиісті мекемелер өз жұмысын дұрыс орындамайды. Аудан аралық, облыс аралық жолдардың сапасы жақсармаса, аймақтарды дамыту туралы айтудың өзі қиын. Сондықтан жол құрылысы менің жеке бақылауымда болады. Ақжайықты жайлаған жұрттың әлеуметтік жағдайы да президентті алаңдатты. Қасым Жомарт Тоқаев облыстағы денсаулық сақтау жүйесі мен білім саласындағы түйткілдерге тоқталды. Апатты жағдайда тұрған және шаусымен оқытатын мектептер мәселесі әлі күнге шешімін таппаған. Балабақша жетіспеушілігі тағы бар, ана мен бала өлімі азаймаған. Оған өңірдегі экологиялық ахуалдың нашарлығы, білікті дәрігерлердің тапшылығы себеп болып отыр. Мемлекет басшысы саладағы кезек күттірмес мәселені шешу үшін үкіметке бірқатар нақты тапсырмалар берді. Кабжат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Сеулдегі қарбалас кезінде қаза тапқан отандасымыздың атын жамылы балаяқтардың ақша жасағаны белгілі болды. Олар Қазақстан азаматының денесін елге жеткізу үшін қаражат жинау акциясын жариялаған. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Айтуынша, қайғылы жағдайдан соң Қазақстанның Сеулдегі елшілігі барлық қажетті шараларды қабылдап, келіссөздер жүргізген. Корей тарапы мәйітті жөнелту бойынша барлық шығындарды толық өтеген. Ал қыздың денесін Қазақстанға жеткізуге ақша жетпей жатыр деген ақпарат шындыққа жанаспайды, дейді Сыртқы істер министрлігінің өкілі.
Алматыда екі автобустың соқтығысуынан зардап шеккен 17 адам түрлі дене жарақатымен қала ауруханаларына жеткізілді. Олардың арасында бүлдіршіндер де бар. Медициналық мекеме барлығы 21 адам жүгініпті. Жол апатынан жапа шеккен тағы бір адам жедел жәрдем келгенше оқиға орнында жан тәсілім етті. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасындағылар мәлімдеді. Қайғылы жағдай бүгін күндіз Төле би мен Абылай хан көшелерінің қиылысында болған. Нөмірі 201 және 98 автобустар көше қиылысында бір-бірімен соғылған. Ал оқыс оқиғаның бейне жазбасы әлеуметтік желіде тарап кетті. Жағдайға қатысты тергеу жүріп жатыр. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабы 3 бөлік бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Солтүстік Қазақстан облысында ауа райы күрт бұзылып, жолдарды көктайғақ басты. Салдарынан қала аумағындағы қозғалыс қиындаған. Соңғы 2-3 күнде мұзға тайғанап құлап, жарақат алған адам саны 151-ге жеткен. Жергілікті халық көктайғаққа қарсы тиісті шаралар жүргізілмей жатыр деп наразы. Бұған жергілікті билік не дейді? Өңірдегі тілші біліп қайтты. Солтүстік Қазақстан облысында қар жауып күн суытқалы бері жолдағы апатты ауруханаға келушілер саны да күрт көбейген. Соңғы бірнеше күнде Петропавл қаласының емдеу пунктіне жарақат алып 30-ға жуық адам жүгінген. Ал облыс бойынша көктайғақ салдарынан 151 тұрғын зардап шекті. Оның 5-еуі ауруханаға жатқызылыпты. Жергілікті жұрт қала ішінде көктайғаққа қарсы ұнтақ себіліп жатқан жоқ деп шағым айтты. Мен өзім жүретін көшемде ешқандай подсекпа жоқ жүретін жолымда. А көктайғақта құлап та жатады, кейбіреулер құлап жатыр. Енді құлақ басақ, біз жасымыз кеп қалды. Ертең бір жерімізді сындырып, көктайғақта қирап атсақ, бізге кім қарайды? Друг друга мы идем, за друг друга цепляемся. Бір-бірімізден ұсталып жүруге мәжбүрміз. Өйткені қалада басқаша жүру мүмкін емес болып кетті. Бұл жағдайға әкімдік назар аудару керек. Мен егде жастағанымды мүлдем сыртқа шығармай жүрмін. Бір жерде сүрініп құлап қалса не болады? Тұрғындардың тиісті жұмыстар жасалып жатқан жоқ деген шағымына қарамастан, жергілікті билік қала аумағына құм мен тұз қоспасы себіліп жатыр деп сендірді. Бұл жұмыстарды күнделікті жасау үшін 80-нен астам техника жұмылдырылыпты. Күнделікті бізде кешкі 8-ден таңғы 5-ке дейін қарды тазалау бойынша жұмыстар өткізілсе, одан кейін 10-ға дейін бізде жаяу жүргіншілер жолдарын тазалау бойынша аялдамаларды тазалау және де құм тұз қоспасын себебі бойынша жұмыстар жүргізіледі. Көктайғақтың салдарынан жол көлік оқиғалары да жиілепті. Өңірде 4 апат тіркеліп, салдарынан 6 адам жарақат алған. Облыс аумағында 2 автокөлік соқтығысып, оның бірі 18 жастағы қызды қағып өткен. Адам өлімі тіркелген жоқ, жаяу жүргінші медициналық мекемеге жеткізілді. Қазіргі уақытта ауа райы бұзылып, температураның күрт төмендеуі мен қатқақтың пайда болуына байланысты жүргізушілерге жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтау қажет. Яғни көліктерінің дөңгелектерін уақытылы ауыстырып, техникалық жағдайына аса назар аудару қажет. Әсіресе көлікті жүргізу барысында арақашықтық пен маневр жасау ережелерін қатаң сақтау қажет. Жалпы биылғы жылдың 11 айында облыста 258 жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 42 адам қайтыс болып, 365 адам жарақат алған. Нұргүл Алина, Жұлдызбек Ермұқанов, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан. Ал Риддер жылу электр орталығы коммуналдық меншікке қайтарылуы мүмкін. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов апат салдарынан жұртшылықты жылусыз қалдырған кәсіпорынды қала теңгеріміне өткізу мәселесі қарастырылып жатқанын мәлімдеді. Өңір басшысының сөзінше, қазір электр станциясында екінші қазандық жұмыс істеп тұр. Кеше бірінші қазандық іске қосылып, отын салына бастапты. Ал апат кезінде мамандар алтыншы қазандықтан ақау тапқан. Жағдайға байланысты дәнекерлеу және жөндеу жұмыстары қолға алынды. Бұл іс ертең аяқталып қалады, деді облыс әкімі. Станция басшылығымен оңдас дейтіндер байер сорғысының жағдайына назар аудармай, нәтижесінде оны су басты. Коммуналдық қызметтер сорғыны ағызып, қазір қазмыры жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бригадасы жұмысты жалғастырып жатыр. Ал Восток взрывпромының 2 бригадасы дәнекерлеумен және жөндеумен айналысады. Жұмыстар бүгін аяқталуы керек. Олар қазандықты іске қосу үшін қажетті температуралық режимді қалпына келтіреді.
Түркістан облысында нөсер жауын салдарынан жеке сектордағы 25 үй мен балабақша аумағын су басты. Құтқарушылар мен төтеншеліктер арнайы көлікпен суды тазалап, құм мен тұз секілді инертті материалдар сеуіп жатыр. Адамдар жүретін жолға 200-ден астам қап төселген. Өңірлік төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша қазір жағдай тұрақталған. Зардап шеккендер жоқ. Аймақта арнайы кезекші топ ұйымдастырылған. Бұның негізгі себебі Сағанбар елді мекенінің жоғары жағында орналасқан тау беткейіндегі боз каналының жаңбырдың суының сыймауының салдарынан бір беткей бұзылып, Сағанбар ауылын осындай су басу оқиғасына алып келді. Тараздағы тұрғын үйлердің бірінде жылу құбыры жарылып жұртта бүгерге салды. Жыл басында баспаналы болдық деп қоныс тойын тойлағандар, пәтерімізді су алып өзіміз далада қалдық деп шағым айтты. Пайдалануға берілгенне жыл болмаған жаңа көп қабатты үйлердің сапасы сын көтермейді дейді тұрғындар. Мердігер компания жұмысына неге салғырт қараған? Бұған жауаптылар не дейді? Тараптарды өңірдегі тілші Жомарт Есқара тыңдап қайтты. Жаңа пәтер кілтін алғандарына бір жыл толмаған Ұлы Дала шағын ауданы тұрғындарының қуанышы ұзаққа созылмады. Жылу құбыры жарылып, үйді су басқан. Бұған құрылыс жұмысындағы олқылық себеп дейді жұртшылық. Все бүгін сағат бір обірлерде жолдасым үйде өтім осы жердің жылы су ағып тастық. Су емес жылы су. Содан мен өзім жақын жерде жүрдім, келдім да өшіп тастады дейді. Бастапқыда тұрғындар үйдің жылу жүйесіне шағым айтқан екен. Содан жауапты мердігер компания қосалқы құрылғы орнатыпты. Бұдан еш нәтиже болмаған көрінеді. Ал бірнеше ай бұрын аймақта қатты дауыл соғып, дәл осы тұрғын үйдің шатыры көкке ұшқан болатын. Атапекілі сезон басталғанында мына екі подъезде бір екі квартиралар вообще жылу жоқ. Ыстық жоқ. Қол ұстасаң мұздай батареялар. Одан кейін насос қойды дополнительный, хотя резервуарда насос бар, плюс еще насос қойды. Оны қойып әйтеуір амалда ыстық алды, что-то системасына бір түрлі. Одан кейін уже трубалардан су атқылау басталды. Ал мердігер компания өкілі үйдің құрылысына 582 миллион теңге жұмсалғанын айтты. Кепілді қызмет көрсету мерзімі 5 жыл. Осы уақыт аралығында барлық ақауларды жөндейміз деп сендірді компания өкілі. Болған жағдайда бізде енді пластикпен, темірмен жалғанған жерде муфта деп аталады. Муфтамыздан бізде су жарылып отыр қазір таңда. Біз оның бәрін анықтадық. Енді қазір бәрін жөндеудеміз. Шығынын бәрін өзіміз көтереміз. Барлық шығында мердігер өтейтін болды, олқылық жойылады. Ал тұрғындар сапасыз құрылысқа жауаптылар жауапқа тартылса дейді. Жомарт Есқара, Елдар Гизатуллин, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Жамбыл ауданының тұрғындары үй ауласынан кездейсоқ ежелгі балбалта тауып алды. Жәдігер қай ғасырға тиесілі, ол туралы ауылда қандай аңыз әпсана тараған. Толығырақмен Аскен Еркін біліп қайттым. 531 сайлау учаскесі, қол орталық пен арнайы сервистер. Алматы қаласының саяси науқанға дайындығы қалай. Жөндеу көрмеген жолдар, тұрғындардың қауіпсіздігі. Алатау ауданы халқының түйткілі шешімін тауып жатыр ма? Қала әкімімен кездесудің нәтижесі сәлден соң. Жамбыл ауданына қарасты Шилі бастау бекетінде түркі дәуіріне тиесілі балбал тас табылды. Жәдігерді жұмысшылар үйге су құбырын жүргізіп жатқан кезде кездейсоқ қазып алған. Алайда жергілікті жұрттың сөзінше тас мүсін ауылда бұрыннан сақталған, тіпті оның иелері де бармыз. Табылған дүние расымен тарихи құнды ма? Наскен Еркін балбал тасты арнайы барып көріп қайтты. Оразбектер әулеті кешеден бері мәре сәре күйде, оған себепте жоқ емес, өйткені табылған мына тас мүсін өздерінің ата бабаларына тиесілі екеніне сенімді. Айтуларынша, кезінде Еламан есімді арғаталары осы Шилі бастау ауылында елге белгілі бай болса керек. Балбалтас соның үйінде сақталып, кейін баласы Күленбайға қалған. Еламан атамыз осын ұстап неған ғой, апаларымыз құртмай іліп қойған екен, мына қатықтарын іле салады, ана аттарын байлай салған, бұл
тасқа жаңағы жерде шығандай дейді ол совет өкіметі кезінде онда бір жәдігер құндылық дегенді білмедік қой көмес алған қой бұл тастың керегі жоқ дегендей мүсін сонау түркі дәуіріне тиесілі болуы мүмкін тіпті отар даласында болған жоңғарларға қарсы аңырақай шайқасынан қалған болуы да ғажап емес дейді мұндағылар мына ауылға келіп түрксібтің жолын салды ғой осы ал мына біздің ауылдың түрксіп осы жолмен өтеді сол кезде дейді мына жолдың астына келіп осындайларды төсеген ғой сонда атамыз дейді жаңағы енді бай бақуатты кісі болған ғой солардан сатып алды деп жатыр ғой сатып алып ескерткіш сияқты әшейін ол кісі ондай құндыл деп ойламаған ғой ер адамның сұлбасына ұқсайтын тас мүсін көктастан жасалған деп пайымдайды тұрғындар қазір олар белгі тасты табылған жерінен алып үйлеріне әкеліп қойған балбал тас күні кеше міне тура осы жерден табылған тасты осында тұщы су жүргізіп жатқан жұмысшылар қазып алыпты қазу жұмыстары кезінде міне тастың жартысы сынып қалғанға ұқсайды бүгін осы бөлігін осындағы тұрғындар өздері қазып алды соған қарағанда бағананың биіктігі шамамен 1 метрге жуықтайды ал ені 70-80 сантиметрдей болады ауылда балбал тастың бар екенін көбіне елді мекендегі қариялар жақсы білетін болып шықты тіпті мұндай тастың әйел кейпіндегі сыңары да бар екен осы төңіректе үш тас тұрған осындай балаба тастар сол тасты секіріп атқып мініп бір жағын ворота сияқты доп ойнайтынбыз осы жерде бұл төңіректе өзі аңырақай шайқасы болды басқа да дүниелер болды сол тарихта өзі аталарымыз қоя берген ғой белгі қылып сол тастардың бірі ме деймін мен жаңалық жергілікті әкімдік өкілдерінде бейжай қалдырмаса керек ауыл әкімі таңбалы мұражайының мамандарын шақыртып жәдігер табылған жерге келді археологтар мүсіннің балбал тас екенін жазбай танып отыр табылған тастың балбал тас екендігі анық бұл балбал тастар ертегі кезеңдерде жаңа қайтыс болған кісілердің қабірлердің басына қойылатын белгі тас ретінде тарихта белгілі бұл тастарды кейінгі кезеңдерде ислам дініне біздің қазақ даласына келгеннен кейін жаңа дінге қайшы болғандықтан бұл тастардың көбісі жойылған болатын қайткенмен сарапшылар жәдігерді арнайы қорға тіркеп бұл аймаққа көктемде зерттеу жүргізеді кейіннен тастарды тарихи мұражайға өткізу керектігін айтады алайда тастың иесіміз дегендер көне мұраны мұражайға өткізуді емес ата бабаларының құрметіне ескерткіш жасап соның көзі ретінде орнатуды жоспарлап қойған Наскен Еркін жақсылық тілепберген алматы телеарнасы ел президенттігіне үміткерлер мен олардың қолдау штабы өңір-өңірді аралап сайлау алды үгіт жүргізіп жатыр насихат жұмысының 18-ші күнінде кандидаттар бағдарламаларын таныстырып жұртшылықпен кездесті республикалық қоғамдық штаб өкілдері өрттен зардап шеккен тұрғындармен жүздесу үшін әулиекөлге арнайы барды кейіннен үгіт насихат үшін жергілікті жұртты жиған делегация бірқатар кәсіпорында болып сайлау алды бағдарламаны таныстырды қасым жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі республика қоғамдық штаб өкілдері ел аумағына 10 мыңнан аса іс-шара өткізді. Сайлаушылармен кездесу барысында Шалғайдағы елді мекендерді толық қамтуды мақсат еттік. Ал президенттікке үміткер Мейрам Қажыкен жылына 200 мың тоннадан астам рельс шығаратын зауытқа барды. Қызметкерлерге өз сайлауалды бағдарламасын таныстырған кандидат зауыт мамандарының пікірін тыңдап сұрағына жауап берді. Конечно, чтобы общество было гражданским. Әрине, қоғам белсенді болуы керек. Ел азаматы ретінде маңызды сәт туғанда жауапкершілік сезіну қажет. Сондықтан сайлаушылар әр кандидаттың бағдарламасына қызығушылық танытып, танысып, өз таңдауын жасауы тиіс. Ұлытау облысының жұртшылығымен кездескен Қарақат Әбден қоғамдағы өзекті мәселе жасөспірімдер арасындағы суицидке алаңдайтынын жеткізді. Сондықтан бұл жиынға негізінен психологтар мен полиция қызметкерлері қатысты. Бұл тақырып қазіргі таңда өте өзекті мәселе. Мен психолог ретінде өз ойымды осы тақырып бойынша айттым. Және басқа да мамандардың пікірлерімен бөлістік. Өзінің бағдарламасымен таныстырып өтті. Жигули Дәрібаев пен үміткердің қолдау штабы қазір Шығыс Қазақстан облысында олар шаруа қожалықтарының жұмысымен танысты. Шаруалардың кейбір жерде пайдаланатын 2-3 алқапты ауыспалы егістің өзі мына жердің сапасын жақсартпайды. Мында 5-10 алқапты ауыспалы егіс бар. Міне соның арқасында мына осы Шығыс Қазақстан облысындағы осы шаруашылықтың жері жылдан жылға сайын сапасы өте жақсы жақсарып жатыр. Ал Оралдағы өңірлік штабтың жұмысымен танысқан үміткер Нұрлан Әуесбаев бұған дейін елдің 7 өңірін аралады. Сайлауалды бағдарламаға сәйкес жалпы 50-ден аса іс-шара өткізу жоспарланып отыр. Кездесу өте тартымды өтті. Әртүрлі салалар бойынша сұрақтар қойылды. Алдағы жоспарымыз енді
мүмкін біз Ақтауда боламыз, үлгерсек Ақтауда боламыз, және соны кейін солтүстік облыстарда біраз жерінде боламыз. Кандидат Салтанат Тұрсынбекова үгіт-насихаттың осыған дейін атқарылған жұмысын қорытындылады. Қоғамдық бірлестіктің атынан саяси додаға түскен ол, 3000-нан астам адаммен кездесіп сайлау алды бағдарламасын пысықтады. 16 күнді қортынды тыңдап, жайланып, марқайып кетіп бір жатқан жайым бар. Жаңаға біздің қазақ аналар дәстүрге жол жобасының аналары да жаңағыдай көріп отырсыздар ғой, жүздерінен көңілгүйлерінің қандай керемет күйде кеткендерін. Президенттікке үміткерлер мен олардың қолдау штабы үгіт-насихатты сайлауға бір күн қалғанда тоқтатады. Ал оған дейін кандидаттар көпті өз бағдарламаларымен таныстырады. Айта кетейік, ел президентінің сайлауы 20 қарашада өтеді. Мадина Оқас, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы. Ал Алматыда алда келе жатқан саяси науқанға дайындық қызу жүріп жатыр. 4 қарашадан бері 531 сайлау учаскесі ашылып, 1 170 000-нан аса сайлаушы тіркеліпті. Бұл ақпаратты қалалық аумақтық сайлау комиссиясының төрайымы хабарлады. Жанна Асанованың сөзінше, учаскелердің тізімі Алматы ақшамы және Вечерний Алматы газеттерінің баспа нұсқалары мен сайттарында, сондай-ақ мегаполис әкімдігінің сайтында жарияланған. Ал олардың мекен-жайы Тугис және Яндекс Мап қосымшаларында қолжетімді. Сондай-ақ азаматтар өз учаскесін білу үшін 13-15 нөмір арқылы кол орталықта тегін хабарласуына болады. Одан бөлек Open Алматы қоғамдық бақылау сайтында тізімді тексеруге мүмкіндік беретін сервисте іске қосылыпты. Списки избирателей у нас составляются. Біздің сайлаушылар тізімдері тұрақты тіркеу ағидасы бойынша жасалған. Әкімдіктер бұл тізімді тапсырған кезде біздің Алматы қаласында сайлаушылар саны 1 170 000-нан асты. Сайлау учаскелеріне барлығы 11 000-нан аса есептен шығару куәліктері тапсырылды. Алда келе жатқан президент сайлауы мемлекеттің болашағына бастар қадам. Өйткені елдің тұтқасы ердің қолында. Бұл ретте келешек республика басшысын сайлауға халықтың бірауыздан белсенді қатысуы да маңызды. Өнер қайраткерлері осылай дейді. Әрине, елдің болашағы үшін бұл сайлауды өту заңдылық деп ойлаймын. Сондықтан да біздің жастарымыз, біздің еліміздің болашағы жарқын болсын десек, біз бірауыздан өзіміздің келешек президентімізді таңдап алуымыз керек. Сондықтан да маңызды деп ойлаймын. Ал зиялы қауым өкілдері алдағы 7 жылдықтың президентіне зор міндет жүктеліп отыр дейді. Өйткені геосаяси экономикалық қиындық туған тұста ел басқару өркениетке ұмтылу оңай емес. Сондықтан мемлекет басшысын таңдауда халық мойнына да зор жауапкершілік жатыр. Кім кімге дауыс береді, оны өзі шешеді. Кім осындай ұлан ғасыр бәйгеден кімнің аты бірінші келеді, оны халықтың берген дауысының саны шешеді деп ойлаймын. Мен өзім де осы жолы белсенді түрде сайлауға қатысамын. Өйткені жаңа Қазақстан дегеннің ар жағында не тұр, несімен жаңа болу керек, ол туралы пікірімізді айтып та жүрміз, жазып та жүрміз. Алматы әкімімен өткен кездесудің маңызы зор. Бүгін бірауыздан осындай пікір айтқан Алатау ауданының тұрғындары қала басшысына ризашылықтарын білдірді. Өйткені діттегендеріне жетіп сұрағандары алдынан табылған. Бүгіннің өзінде кездесуде көтерілген 90 шақты сұрақтың 70-і шешілген. Әріптесім Жадыра Омаржан түйткілі тарқаған халықпен кездесті. Сколько детей? Улицы не асфальтированы, грязные. Так тротуаров нет. Ребенок выходит из двора, открывает ворота и сразу попадает под машины. Қарияның айтқан сөзінің жаны бар, өйткені тура осындай жағдай Алатау ауданына қарасты Жәдігер көшесінде болған. Халықтың айтуынша жүргіншілерге арналған тротуар жоқ. Кесірінен ойын балалары үшін мұнда серуенде отырмақ, жолда жүрудің өзі қауіпті еді. Оған қоса асфальт әбден ескіргендіктен көп жері шұрық тесік болған. Енді қазір бұл маң тақтайдай теп-тегіс. Алатау аудан әкімдігі Жәдігер көшесінен бастап нөмірі 184-ші мектепке дейінгі аралыққа орташа жол жөндеу жұмыстарын жүргізген. Мына жолды жөндеп беріп жатыр. Алдында деген жүруге невозможно еді. Әлі Аллаға шүкір, мен тротуар жасады. Қанша еңбек, таңның атысы күннің батысына деген қызмет қылып жатыр. Рахмет Алладан қайтсын, жақсының жақсылығын айт дейді, нұр тасысын дейді. Рахмет осы кісілерге. Әнеугүні асфальт құрған кезде бұл кісілер сағат 10-11-ге дейін жұмыс істеді. Жол мәселесі Өжет шағын ауданында да болған. Осыған дейін елді мекенде орталық су және кәріз жүйесіне жаппай қосу үшін құбыр жүргізілді. Жұмыс жүру үшін жер қазылып, халыққа біраз уақыт қолайсыздық тудырған рас. Енді барлық тиісті жүйе тартылған соң әкімдіктегілер сұраған көшелерін асфальттап берді. Қалай қиыншылық болады? Олай болады, жердің бәрі былғаныш. Машинамен жүру
балдар ойнайт, ешкандай мүмкіншілік болмаған тұрған. Но рахмет енді қазір асфальт салынды, дұрыс болды. Жазып болсын, көшеміз жөнді бір. Жоқ, жер, сөзімізді жерге оған жоқ. Жасап берді, рахмет. Сонша жүгіріп, неп жасап бергенге біз өте қуаныштымыз. Көп үлкен рахметімізді айтамыз. Өжет шағын ауданы, бұл жерде бейіл бірде бір шақырым орташа жол жөндеу жұмысы жүргізілді. Сонымен Өжет шағын ауданын 100%-ға қамтылды бейілгі жылы. Бұл Өжет шағын ауданында түгел қамтылды. Атананың да жан айқайы ескерусіз қалмады. Жолды жиі кесіп өтетін оқушылардың қауіпсіздігі үшін Алатау ауданында қазірдің өзінде 6 бағдаршам орнатылды. Соның 4-і Момышұлы көшесіне қойылған. Так как есть Момышұлы трасса, наши дети обгоняют друг друга, скоростной режим не запускается. Поэтому я прошу установить сергейки, лежачие полицейские, я не знаю, все, что можно для безопасности детей. Кездесуде көтерілген мәселелердің ешқайсы назардан тыс қалмайды дейді Алатаудан әкімдігі. Биліктегілер уәдеткен жұмыстардың барлығы ретімен жасалады деп сендірді. Жадыра Маржан, Ялкунжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы. Осындай іс-шаралардың арқасында қала халқының тұрмыс жағдайы реттеледі. Жетісу ауданы әкімдігі қызметкерлерімен кездескен жергілікті тұрғындар осылай дейді. Бақыт отбасы орталығында өткен жиынға 30-ға жуық адам қатысты. Көп балалы аналар мен жағдайы төмен отбасылар өздерін мазалаған сұрақтарына жауап алды. Көптеген мәселе шешімін тапты. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, мұндай жиындар қала тұрғындары мен билік өкілдерінің арасын жақындата түседі. Ай сайын, айына бір рез, бір мезгіл осы бақыт отбасы орталығында көппалалы аналармен кездесу ұйымдастырамыз. Олардың ойландыратын сұрақтарын, қандай да бір мәселелерін, жеке сұрақтарын, солардың барлығын бірге талқылап, шешуге қазір сонда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Баламның несі инвалид болған бұрында баяғыда. Сосын инвалидті шығарып тастады. Соны қайтадан орнына қайтадан инвалид салуға бола ма деп сұраққа келгенмін. Содан толық жауап алдым. Рахмет балаларға мінекей. Құрметті көрермен, егер бөлісер маңызды ақпарларыңыз болса, редакциямыздың экранда көрсетілген нөмірлеріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ WhatsApp желісі де іске қосыла. Осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмәм. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.